Енді арамызда бір жан жоқ, жан болады. Білмеймін не болып қалған. Бірақ азанда мен сөйлескен болатын. 11-лердің шамасында ұйқыдан тұрдым, кешік барам дегенде әңгіме айтты. Бірақ одан кейін хабар жоқ, хабарластым, ала алмадым. Байланыс жоқ. Ешкіммен сөйлеспеді ме? Жоқ, сөйлескен ғой. Таңғы осы бүгін. Андай переписка сөйлестік біз. Басқа ештеңе айтылмады. Одан кейін ешқандай не. Енді одан бері келетін уақыты болды әрине. Қалар деген үміттеміз, Құдай қаласа, сәл енді кептелістер болып кешігіп жатқан шығар. Бірақ дегенмен бір толқыныс, қобалжу сезіледі жігіттерден. Бір аптадан астам уақыт бойы, құрметті көрермен, біраз жұмыс жасалды. Себебі біздің ханзадаларымыз өздерін сан қырынан таныту үшін өздерінің білімдерінде көрсетті, ептіліктерінде көрсетті, өнерінде басқасында көрсетіп барын салды. Ал көрермен сіздер жанкүйер болып, барыңызды салып, шынайы жандарыңыз ашып, осы жігіт жеңсінші деп, осы жігіттеріміз ұятқа қалмасыншы деген тілектеріңізді біз көрдік. Түрлі комментарийлерде жазылып жатты. Қолдау енді саны жоқ, жаңағы шексіз қолдау болды. Сондықтан сіздерге бөлек мың алғыс білдіреміз. Енді әрине, құрметті көрермен, бүгін өте маңызды күн. Сондықтан экраннан алыстамаңыздар. Бүгін, дәл бүгін Қосылайық ханзадасы 2025 байқауының жеңімпазы кім болады? 2025 жылдың ханзадасы кім болады? Бірге білетін боламыз бүгінгі бағдарламада. Сондықтан бізге болыңыздар, жігіттер енді бір ауыз микрофон алып сөйлесеңіздер болады. Көңіл күйлеріңіз қалай, бәрі дұрыс па, Абылай? Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Және де теледидардың артында бізге жанкүйер отқан халқыма рахмет. Амансыздар ма? Тағы амандасып қойық барлықтарыңызға. Енді бүгін шешуші күн, барлығы енді күшін салатын салып, айтатын айтып, әнін айтып. Енді Құдай қаласа халқым болып, өздеріңіз болып, бір ханзадан сайлайсыздар деп ойлаймыз. Бәрі адалынан рахмет, көріп отырмыз осы жерде отырып. Неше түрлі нәрселер жазылып жатыр ғой енді. Өзіміз куәміз, барлығы адал болып жатыр. Жеңген жігітке бәріміз бір қолдау көрсетіп, құттықтап қоямыз енді. Жалпы дұрыс, тамаша. Еңбектің жемісін көретін күн бүгін, Нұрсұлтан. Бауыржан мырза, Балауса ханым, саламатсыздар ма? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгінге де келіп жеттік, Балауса ханым, Бауыржан мырза. Енді қобалжу өте қатты, шынымен де енді сіз болып әділ қазыларды бір өзімізге тұрарлық бағасын берді деп ойлаймын. Енді халықтың да бағасы бар деген сияқты бұйырса, енді бұйырғанын басымызға жазған көретін боламыз. Бекзат. Ассалаумағалейкум. Жақсыздар ма? Енді бұл күнге де келіп жеттік. Шынымен де қолдаған барша жандарға, біздің жігіттердің бәріне қолдау білдірген жандарға шынымен алғысымызды білдіреміз, басымызды иіп тұрып. Шынымен де енді шынмақты жеңетін күн. Қай жігіт жеңсе де негізі лайықты ғой. Қай жігіт жеңсе де лайықты. Бәрі мықты өнер көрсетті. Мықты қарсыластарға тағы басымды иіп менен рахмет айтқым келеді. Сондықтан жігіттер жарайсыңдар. Жақсы, ассалаумағалейкум, қалайсыздар, қымбатты қазақ елі, қолдап жатқандарыңызға рахмет. Енді мынау бүгін арқадан жүк түсті кәдімгідей. Қаншама бір аптадан бері дайындық. Бүгін енді соның нәтижесін көретін күн. Мен өзім осы ханзадалық үшін мен алсам да алмасам да ең бастысы мен халыққа өзімді басқа қырынан таныта алдым. Сол үшін өте қуаныштымын. Жігіттерге сәттілік, сонда да енді үміттеніп қалады екенсің. Қанша эмоцияның үстінде қазылардың берген бағаларына да келіспей жаттық, бірақ енді үйге барып, бір ұйықтап тыныққаннан кейін, мүмкін дұрыс шығар ол нәрселерде. Осы нәрселерді істемедім ғой мен деген сияқты өз-өзіммен алыстым. Кешегі қазылардың бағасына кішкене ренжіген түрі болып қапты. Көбісі айтып жатыр, жоқ, мен ренжіген жоқпын, қате өзімнен деп білемін болды. Енді эмоция болғаннан кейін азды-мазды сол жерде сәтте бір эмоция шығып кеткен болар, ғалым. Ассалаумағалейкум барша көрермендерге, қалайсыздар? Сіздерге қарап осы киімдеріңізде, стильдеріңізде әрқашанда сізді қашан olsa Бауыржан ағам сияқты болады екен деп айтып жүремін постоянно. Менен осы, менен ас. Ой, сізге жету қайда бәке? Рахмет. Жігіттерге айтарым, молодцы. Вообще неожиданно былай күткен жоқпыз, кеше өнерлерім, особенно Диастың дауысы керемет болды. Қалған жігіттердің өлең айтқандар тіпті керемет. Кеше шынымен өзімізді өнерімізді көрсеткен екен, бір арқамызда бір жүк түскендей болды. Осы ханзадалыққа мен қатысқаны өте қуаныштымын. Ертең өкінбейсің ба деген, жоқ, мен өкінбейді деп қуанып айта алатын едім. Жігіттерге айтарым, бағана Бек айтқандай, кім ұтса да, сол молодец деп айтқым келеді болды. Шайхан. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Негізі бақша болма, бапша болма дейді ғой, енді бүгін біреудің бағы жанайын деп тұр. Барлық жігіттер еңбектенді негізі осыған дейін. Барлығы кәдімгідей тырысты, барларын салды, бір өтірік қатысты деген ешкімді айта алмас едім. Себебі сыртта көріп жүрміз ғой, көзбен де қобалжып, кәдімгідей барлығын салды. Енді соның жемісін бүгін біреуі көреді енді.
қалғаны өкінбейді деп ойлаймын. Сабақ аламыз дегендей, оның ішінде мен де болып қалуым мүмкін. Сол сияқты ешқайсымыз сынбайық, тек қана жеңісті күндеріміз алда болсын. Yes. Ал ассалаумағалейкум бауыржан мырза, балауса ханым, қалайсыздар? Қайырлы күн. Бүгін шынымен де арқамыздан ауыр жүк түскен сияқты болды. Шынымен де мынау Қосылайықтың ханзадасы дегенге біреулер серьез қабылдамайды ғой. Бір 9 жігіт жарысады, ода тұрған не бар деген сияқты. Бұл халықаралық жарыс емес қой деп ойлайтын шығар, бірақ шынымен де бұл жарыстың өзінде де кәдімгідей қобалжу, сол эмоция, сол дүние барлығы сезіледі. Өте